Исәнмесез, біздің уақыт тапшыруының шираттағы шығарылышын башлайбыз. Студияда сіздің білен мен Филюзе Ахмедуллина болам. Өткен қалем өткір сөз дейлер. Бұл сөзлер районыбызда шығып келуші Әлмәт таңнары газетсы турында әйтілген кібік. 1993 елдан берілі өзінің қызықлы язмалары білен әлмәтлеріні қуандырып тұрған Әлмәт таңнары газетсына бұйыл 25 ел тұлды. Әлігі шараны газеты журналистлары зордан құбып, Әлмәт татар дәулет драма театры сахнасында ұздырды. Юбилейден репортажына сізге де тағдым етебіз. Газеты журналистлары ұл күні шыннан да зор тамаша тағдым етті. Театр залының халық білән шаплап тұлуы, Әлмәт таңнарының районда тұтқан абыройын тағын бір қат дәлелледі. Қызық, оғади тілі, халыққа керекле болған мағлумет. Бір сіз біленгіні Әлмәт таңларын міне шулай бейліп болыр еді. Шырағы район жетекшілігі, газетінің ветеран журналистлары, мәртәбәлі қунақлар хам әлбәтті, газетіні керексінген оқушылар келген еді. Район башлығы вазифаларын башқарушы Нажия Хайдарова газетінің юбилей кешесінің түбекте зор вақиға болуын айтып кетті. Өзіміздің татар мәтбуғатында өзінің нықылы орыны болған, өзінің түп юнәлішін қибласын тапқан. Енді бүгінгісі күнде өзінің тарихын бұлдырға үлгірген Әлмәт таңнары газетісінің бүгін бик матур юбилейі. Мен енді ихлас шын көңілден өзіміздің Әлмәт муниципаль районы жетекшілігі есімінен, оның Әлмәт районы башқарма комитеті жетекшісінің вазифаларын өтеуші Айрат Ринатович Хайрулин исеменнән аның кытлау сүзләрен сезгә җиткерәсем килә. Шыннан да менә без әйтәбез газета үзенең кыбласын тапкан дибез. Менә шушы юнәлеш шырында, менә шушы юнәлештән барганда шушы юлда ул инде үзенең газета битләрендә үзебезнең тилне, гореф-гадәтләребезне, традицияларыбызны соклауда, оны үстіруде бик зур рөл ойнаған өзінің мәкәләләре білен. Юбилей тантанасында Әлмәт таңнарын бүләкләргә күмделәр. Татнефть ашык акционерлік жәмғияты исемнән шығыш ясаған Хазина газетсының баш мұхарері Илшат Мингәрәев, Рухият рухи яңарыш фонды башқарма директоры Флёра Шайхидинова, Татарстан журналистлар бірлігінің Әлмәт бүлігі рәйесі Наиля Әл-Әйюби һәм башка кунаклар газетаға рәхмәт хатлары тапшырды, мәртәбәле бүләкләрен бирде. Әлмәт таңнарының ширек ғасырлық юбилей тантанасында газетаның хәзерге тормышы шағылды, өткәнне қораш ташланды. Белгілі, Әлмәт таңнарын дүнияға шығарып, оның төуге ауыр адымларын үтуде бірінші редактор Әсхат Сәләховның үлеші хызметі зур була. Оның баш мұхарир болып Гүлгіне Кәрімова белгіләне. Сонғы йылларда исә Гүлназ Ғиззатуллина газетаға баш мұхарир болып тұра. Оның жетекшілігінде газеті тоғында зуррақ өрлер яулап, оңышлығына шығып келе. Әлмәт таңнарының 25 жылдық таңды тарихы бар. 90-шы йылларда Әсхат Салах негіз салған басманың хар шақырымы көркемшілер білен бізерген. 13 йыл давамында Гүлгіне Кәрімова жетекшілік еткен жұрда жеңілер санын сона бітіру мүмкін түгіл. Бүгін ісі біз көркем традицияларыны соқлап, юғалтмышы, яңаша, заманша ішлейбіз. Халық мәнфағаттарын қойғартып, түрлі рубрикалар, проектлар болдырабыз. Бүгін ширек ғасырлық тарихы болған басма шахар һәм район тұрмышын оператив яқтыртып бара. Халық проблемаларын көтәрә, ғали һәм күрнекле кешеләр турында яза. 25 йыл элек шыға баштаған мәлінде дә ул шундый булган. Монда газета ветераннары һәм журналистларның да өлеше зур. Юбилей кичәсендә алар рәхмәт хатлары һәм дипломнар белән бүләкләнде. Аларның фидакар хезмәтен Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы директоры, Знамя труда газетасының баш мөхәррире Сәрия Исхакова да ассызыклап үтте. Әлмәт таңнары үз үзін соқлап қала алғаны үшін мен шексіз шуатмын. Ширек ғасырдан артық ол мәғлумет базарында. Һәм мұның үшін ветеранларға зур рәхмәт дейді ол өзінің шығышында. Бүгін газетаны шығаруда өзлерінің саллы үлішін күрткен қалам иелеріне де рәхмәтін жеткірді ол. Бүгін береді шыннан да өз ішлерін профессионал дәрежеде башқарған құрметке лайық журналистлар үшлейм. Мәселен, Ирина Апачаева. Оның үшін Әлмәт таңнары іш орнығына түгіл, ә тұрмыш үлішіне де әуірілген. Мен редакцияға ішке 1986 жылына келдім. Ол уақытында әлі Әлмәт таңнары юк еді. Ол уақытында Знамя труда газетасы еді. Һәм аның тәржімәсі болып шыға бірі Хизмет байрағы газетасы. Мен онда корректор болып ішке орнаштым. Әйінде 1990 жылына біздің мүстәқил рәвіште Әлмәт таңнары деген газета шыға бастады. Мен әкірін ғана башта корректор болдым. Анан соң журналист, анан мұхәрит болдым басары, жауапты секретарь. Мен шулай ішлей тұрғаштым. Газет білен бірге 25 жыл ұзып та кеткен сезілмеші де.
кеше үзіне көрі ижат хаммың бейрәміне әуірілді. Районыбыздағы таланты өзішен артистларына, бейушілеріне тамашашылар жылы қабыл етті. Айрыша халыққа татар эстрадысының талантлы ежіршілары Рамил Гөлімжанов, Мүнир Рахмаев номерлары ұшады. Өзінің күшілі мұңлы таушы білен мінежет ұқып башқаланы шоққаттырған Ильяз Минхажевта көплеріне тәсір еттірді. Ятимлегіме өкенмейм, Мұхаммәд үмметі болды. Мені шынды жылы мұңлы кешесі бөлігі тәлмәттілерге әлмәт таңларын. Артта ширек ғасырлық тарих, хамул тарих газетінің бетлерінде яқты шағылышты ба. Олға табады әлмәт таңларынан фикірлі язмалар күтіп қалабыз. Қалығы үшін керекілі, қызықлы газеті болып қалсын еді. Қаяғына барсам да, мені қар вақыт қызмет сүйешен, вақыт деген ұлы түшіншенің қадірін бүліші ауыл кішілері сықландыра. Резайдин Фахридин ауылы кешушет қабарғашта, мен үзіме көре қызықылы, ғади әмі ұлы ерекілі кіші білен таныштым. Бұш вақытында гармон тілләрін тибіреткен Шамил Абай Сұлтанов күн көріште керекілі болған кәрзинлер өрі білен шығылына екен. Сұлтан Сарғалесі білен біз яқынландырақ танышып қайттық. Біздің түбәк тұрыш қолқы білен данлықлы. Әлік-әліктен әлмәтлілер қол үшленмәләрі ясырға ұста болған, тірлікшілік білен шығырленген сату еткен. Әлмәт районы кешушет ауылы бейректі олтын құлы кішілерге бой екен. Кәрзіннен өріші Шамил Абай Сұлтанов мұның ашық мысалы. Леннагорск районы Керлігеш ауылында 10 балалы ғойледі ту өскәнеге тұмыштан ұқ құл үшләрі ұратқан. Еңілік училищіні тәмамлы. Армия софларынан Исенсау әйләніп қойтқаш Қозан ветеринария академиясында білім ола. Өз вақытында ішлемеген іші қолмай оның. Тракторист, зоотехник, ферма мүдірі, шофер. Бүгін ісі ол түзіліш ұйышмасында ауыр юк ташушысы, шофер болып қызмет қоя. Бұш вақытларында уралма баудан керзин үрі білен шығынләне. Шы вақытында бір кіші келді, шы ленталарына. Біз арғыдай ғынан, бұмына неші болан керек мейм, керексін мәл. Сөзі берегізер бізге, біз неге керек ол сізге. Міне менің үттәшім кәрзинлер өте шығын болан. Нешік кәрзинлер, міне шулай-шулай. Әр үттәш мағалар, яшылар, интернетті әбілер, компьютер әбілер, әйді қуарек, нешік бұла бұл. Бұл таптық шулай, нешік мүлкен әсіған, үрі башалығын бұлай, нешік шыға, тілі шыға. Міне бұл бірінші кәрзин деп әтірі болан деп. Міне мұн сейін? Әйі. Бұны үшінші бір түрді де түбіл. Бұның дұрыс айтқаны ленталарға санаулы қояларында қазір сүлтшеп, и бірсі ұмытқанын менен қоярға. И жиям, шықмай, жиям, шықмай, жиям, шықмай. Анна сіңі мен әшімді көріп шылай болып шықты. Бұл сіздің бірінші ішіңіз болайын? Бірінші кәрзіне, дұрыс түбілі, ну, үзіне бір көлеріне болды. Шамил Абай айтуынша әлігі кәсіп білен ол еңілік тынышландыру үшін шығырләне. Туған күннерге бейрәмлерге бөлек етіп туғанларына кәрзиннәр бирә екен. Кіші һәр күні нинди дә булса эш белән мәшғул булырга тиеш дип саный безнең герой. Сату өчен эшләмим ди ул. Күңелгә рәхәт. Авыр эштән кайткач менә шулай кул эшләре белән утырып тынычланам ди. Менә мин кичтән эштән алып кайтам. Эштән мин размерлар алып кисеп, аны башлап, башлап төбен ясыйм. Аннан соң мында стеналарына шулай куеп, үрілгенің бір нәрсе сөйтін, оны сөйтіп болмайында. Шамил Абай құлларға ауырғарақ тұру келсе де бір тұрышқанда бір кеште зұр бір кәрзені өріп бітір ала екен. Үйлен сайын құллары да ұстарағына. Балалар ойыншықлары соларға зұр сауытлар, кебітке еріге кәрзен сумкалар, үйіні бөлмелерінде киімлер соларға сауытлар, кішкенегіне кәрзенлер, оның қол ішленмелері көп түрлі. Ең зұр қиялы – балалардан бала ішігі өріп қарау. Бек өтініп сұраға Шамил Абай бізге де кәрзен өру сірлерін шешті. Мені оның принципі шолайынды. Бір ленті бірсінің астына кіре, екіншісі, екер бір ленті барлы болырға дейш. Бұяқтан барлы, мұнан барлы. Бірсі кірина, бірсі шулай үрліп барлыға дейш. Мұнан шулай, мұнан шулай болайын. Бір састан, бір сүстен. Кіреді ол шулай. Анар мұна екісінден ортағы қошылған жерінден кесіп алабыз артығын. Мұнсы болай қалай, мұнсы мұна әр қоршысына келе. Мұны бар бірді бір тілі өзінің ішілеген ішін көрсен, ұнасың өте. Шамин Сұлтанов сүздерінше ғойләңді тірек, ердем үтіші болғанда яшау да, ішілеу да көккәр әқатірек. Аның тұрмышы әрі Резида опа, біз келгенде ішінде бағалар бақшасында еді. Әмі үйлеріндегі ем оның шыннан да кейін көңілі. Шамил Абайға әйбәт қоттан, іш бағаларынан тәрбиелі әні болуын дәлелі. Өзі де бәйләм тұта екен.
Қызлары Эльвира да әтиянесіне ұшап қол ішлеріне ұстам. Заманша бәйләм амигуруми кішкенегіне ойыншықлар бәйлі білен қызықсына башлаған. Мұнан тұш біздің аңғамәші үгісті айтып гармонда да ұйны. Ұста қолы кіші нендегіне ішкә тұтынса да бұлдыра дейлер. Бұ қанатлы сөзлер Шамил Абайға қората әйтілген дейерсің. Кәрізінер үрден тұш ұл ағаштан жиһазлар ясау білен мауыға. Мұнша үшін ішленмелер орындықлар ясаған. Келешекке планлары да зұрдан оның. Бұл Алабұғада ұзашақ спас ярминкесінде өзінің товарлары білен қатнашып қорарға ниетлейм. Тигізлікте ұнықларының қуанышларын көріп, яратқан іші білен шығылынасы келе. Оңышлар оңа. Біздің бақыт тапшыруы ақырына да яқынлашты. Демек сау болашырға керек. Сәлемет болық, әр күннің қадірін білек. Үшірашқанға қадар сау болығыз.